Алдын балалы шақтың естен кетпес тәтті күндері жайлы Луина ханым бізге сыр шертті. Әнші арман бұлдыраған сағым десеңіз, онда қателесесіз. Оған қол жеткізу әбден мүмкін дейді. Я, олай деп айтуының себебі бар. Луина мектепте оқып жүргенде ақ әнші болатына іште сенген, бірақ үйдегілер бұл ойын тіпті құптамағанда. Десекте 11 жасында ол құрбысымен бірге вокалға жазылады. Міне, осы күннен бастап оның өмірі күрт өзгереді. Мен 7-ші сыныпқа дейін сабақты тек бестікпен оқыдым. Музыкаға деген махаббатым зор болған соншалық тіпті оқуды да қойдым. Сабақтан жиі қашатын шығардым. Луина бар уақытын вокалға арнап қана қоймайтын. Ол басқа мектепте оқитын құрбыларына барып, әңгіме дүкен құрып, көңіл көтергенді жаны сүйетін. Жоғарғы сыныпта оқитын жігіттермен бірлесе қыдыратын. Ия, жастық шақтың бұрқыған сезімі өрши түскен шақта, оқуға деген ынта мүлдем өшетіні түсінікті. Бір күні мұғалім үйге табелді әкеліпті. Әдеттегідей мен сабақта емес құрбымның үйінде болған едім. Бар жайды білген ата-әжем үйге оралған бетте мені таяқ астына алып жақсылап сөгіп алған еді. Сол күнді әлі ұмытар емеспін. Луинаның өнер жолын таңдауына әжесі сеп болған көрінеді. Ол әрдайым дастархан басында сызылта ән шырқайтын. Шығармашылықпен ізденісте өскен қыз 11 жасынан бастап ән жазуға кіріседі. Әрине бұл оның өнер жолында қаланған алғашқы кірпіш еді. Кейін әнші өзінің бойындағы қабілетін арттырып, «Жалғыз бұн» атты әнді жазады. Айталық, Милан қаласында түсірілген аталмыш әннің бейнебаяны да осы Луинаның сценарийі бойынша түсірілген. Шынарлар Ханғызы, Назерке Садықова, арнайы жаңа күн үшін.